Екінші, адамдардың шамасы жетпейтін, адамдардың мүмкіндігі жетпейтін. Тек аса жоғары Аллах тағаланың ғана құдіретіндегі мәселелерде, мысалы алатын болсақ, ризық сұрау мәселесінде, немесе денсаулық сұрау, немесе салиқалы әйел сұрау, немесе салиқалы ұрпақ сұрау, немесе күнәлардың кешірілуін сұрау, немесе жәннатты сұрау сияқты мәселелерде тек Аллах ғана құдіретті болған мәселелерге қатысты шапағат. Бұндай шапағат екі түрге бөлінеді. Біріншісі әш-шафаа әл-мәнфия. Яғни рұқсат етілмеген шапағат. Екіншісі әш-шафаа әл-мұсбита. Яғни рұқсат етілген. Құран мен сүннет тарапынан мақұлданған және бекітілген шапағат. Әш-шафаа әл-мәнфия, яғни рұқсат етілмеген шапағат. Бұл Құран тарапынан теріске шығарылған шапағат. Бұл Аллах Тағаладан өзге біреуден Аллах Тағала ғана құдіретті болған нәрсені сұрау. Бұл Құранда оның теріске шығарылатындығы және айыпталатындығы туралы айтылған рұқсат етілмеген шапағат. Және ол үлкен ширк, әш-ширк әл-әкбар болып табылады. Әш-шафаату әл-мәнфиату ма кәнәт тутлабу мин ғайриллахи фима яқдиру алейхи илляллах. Адамдар өлген салиқалы адамдарға дұға етіп, жалбарынып жатып, олардан шапағатшы болуын сұрап, олардан Аллаһтың алдында дәнекер болуын сұрап, "О дәнекерім" деп айтатын нәрселер. Мысалы, христиандардың Мәриямға дұға етіп, "О дәнекер ана, біз үшін Құдайдың алдында дәнекер болып" деп айтатын сөздері сияқты. Немесе өздерін мұсылмандыққа телейтін кейбір адамдардың, "Уа пәлен әулие, Аллаһтың алдында мен үшін дәнекер бол, ол мені кешірсін, ол мені жәннатқа кіргізсін, ол маған әйел берсін және маған бала берсін" деп сұрайтын, міне осындай шапағаттың түрлері. Бұлар Құранда тыйым салынған. Өйткені бұл нәрселердің барлығы тек Аллаһ Тағаланың иелігінде. Ал адамдар осы нәрселерді Аллаһ Тағаладан емес, басқа біреулерден сұрап жатыр. Бұл үлкен ширк. Бұл әш-шафаа әл-мәнфия. Теріске шығарылған рұқсат етілмеген шапағат. Және бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям кезінде мүшриктер істеген шапағаттың түрі, шапағат сұраудың түрі. Әрі сол мүшриктер осыны бүгінгі күнге дейін істеп келеді. Аллаһ тағала өзінің қасиетті кітабында, "Я әйюхәлләзина әмәну әнфиқу мимма разақнакум мин қабли әйятия яумун ла байғун фихи вәлә хуллатун вәлә шафаа вәлкәфируна хумуззалимун." Әй иман келтіргендер! Біз сендерді ризықтандырған нәрселерден сауда да, достық та, шапағат та болмайтын күн келгенге дейін сарп етіңдер, жұмсаңдар. Ал кәпірлер, олар залымдар дейді.
Allah subhanahu ve taala müşrikler özlerin solarga baylangan adamlardı teriske çıkarıp şapağat tolğımen Allah'tın iyiliğinde ekendigin aytadı. Özlerinizge belgülü bolğanday müşrikler sol kezde de kazirgi günderde de türlü ізгілерге, әулиелерге, пұттарға, періштелерге, қабірлерге табынады. Соларға дұға етіп, жалбарынады. Яғни сол нәрселерді олар Аллах тағаланың алдында әлде бір мәселелерде шапағатшы дәнекер етеді. Яғни олар Аллах тағаладан емес, басқа біреулерден Аллах тағалағана құдірет болған нәрселерді сұрайды. Міне шапағаттың, әш-шафа'аның осы түрін Аллах тағала теріске шығарады. Және айыптайды. Бұл үлкен ширктің бір түрі.